Hayırlı kesh kımbatlı körermen, Jetsu arnasının eferinde bugün xabarı, studiyada men Ayaum Sansızbayeva. Ötkende memleket başısı elimizdiñ damuın aykındaytın jıyında din meselesin köterген bolatın. Öz sözinde xalqımızdıñ dünyetanımına say, dästürli islamdı däriptew asa mañızdı dedi. Onıñ ğılımi teoriyalıq negizderin damıtu qajet dep aytqan bolatın. Şın mänide bul öte mañızdı mesele, onıñ ulttık sanamızdı жоғалтпас үшін бұны қолға алу керек деп тапсырған болатын. Осы сұрақ төңірегінде біздің студия қонағымыз Қанат Маратұлы, дінтанушы, психолог аға студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Алғашқы сұрағым жастарға түсінікті болсын да, дәстүрлі ислам дегеніміз не? Өте жақсы. Біріншіден дәстүрлі ислам дегеніміз бұл ислам діні біздің қазақы дәстүрімізбенен біте қайнасқан. Былай шыққан кезде, мысалға бала дүниеге келген кезде біз шілдеханасын жасау, қалжа сойу бұны ислам дінінде ақиқа құрбандығы дейді мысалға. Азан шақырып ат қоюы, үлкенге құрмет, кішіге ізет, барлық қазақта қандай дәстүрлер бар, соның барлығы ислам менен біте қайнасып тұр. Яғни бұл ешқандай дінге қайшы келмеген және оны алып тастайтын ешқандай дәстүріміз жоқ, сол себепті оны дәстүрлі дініміз деп айтады. Ал мемлекет басшысы осы тапсырма берді ғой. Салт дәстүрімізден айырылып қалмайық деп әкімдіктерге, құзырлы органдарға айтқан болатын. Исламда біз Құдайға құлшылық жасайтын дін деп қана білеміз, иә? Мысалы, ал ғылыми теориялық негізде қалай түсіндіре аласыз? Өте дұрыс айтасыз осы жерде. Шынымен ақ біз тек қана бұны Құдайға құлшылық жасайтын дін деп қана түсінгендіктен қазіргі кезде көптеген түсініспеушіліктер туады, иә? Дінге қарсы шығу, мысалы, көптеген жаңағындай ағымдардың көбеюі деген нәрсе, я болмаса дін қызметкерлеріне қатты сөз айту, бұның барлығы тек қана дінімізді құлшылық деп қана түсінгендіктен, яғни тар таяз түсініктен пайда болып жатыр. Ислам діні ол құлшылықпен ғана шектелмейді, бұл ғылымға құрылған. Қазақтың ағиғақыны Мұқағалидің тілімен айтатын болсақ, ғылым да бар, дін де бар, қоқыс та бар, гүл де бар. Қол ұстасып Құдайға ғылым мен дін бірге бар дейді. Көрдіңіз бе? Демек, ғылым мен дін ол бір ғана бір-бірінен ажыратылмайтын. Дінді ғылымнан алып тастайтын болса, ол ғылым болмайды, және ғылымды діннен алып тастаса, сол дін болып есептелмейді. Пайғамбар мұсайы сөйлем өзінің хадисінде былай деп айтады. Бір адамдар сұрайды, ей Алланың елшісі, ислам діні қашан дамиды, өркендейді, көркейеді деген кезде, пайғамбарымыз хадисінде айтты, ол ғылым дамыған кезде. Ғылым дамыған кезде. Сондықтан да біз қазіргі кезде исламды тек қана құлшылық деп қана емес, оны ғылым деп түсінуіміз керек. Әкімдерге, құзырлы органдарға тапсырма бердік дедің, иә? Мемлекет басшысы тапсырма берді ғой, дін саласындағы жұмыстарды жандандыру үшін қандай жұмыс жасау керек сіздің ойыңызша? Иә, өте дұрыс айтасың. Мына жерде мынандай нәрсе бар. Пайғамбарымыз хадисінде былай деп айтады. Сендер үйретушілерден болыңдар дейді. Қарашы, мұғалімдерден болыңдар. Оған шамаларың жетпей ме? Үйренушілерден болыңдар, шәкірттерден. Оған шамаларың жетпейтін болса, соларға жәрдемшілерден болыңдар. Төртіншісі болмаңдар дейді. Не үйретпейсің, не үйренбейсің, не оларға жәрдемшілерден емессің. Демек, бұл ғылым деген нәрсе, мысалға, былай деп айтайықшы, сонау кезде Өзбекстан Самарқанның билеушісі болған Ұлықбек. Ұлықбек талағы. Ұлықбектің кезінде ол кісінің мынандай айтқан сөзі бар екен, яғни билеушісі болып, басқарушысы болып тұрған кезде, бүткіл ақыл, сана, байлық, күш ғылымға жұмсалу керек деп айтқан екен. Демек, барлық нәрсе, қазіргі біздің тілімізбен айтатын болсақ, жаңа өзіңіз президентіміздің айтқаны сияқты, әкімдер де барлық шамасы жететін осы мемлекетке жаны ашитын болашағын жаңа өркендетуді қалайтын әрбір адам оған күш салу керек. Қай жағынан? Үйрету жағынан, үйрену жағынан, тым болмаса қолдау жағынан. Егер де оны қолдайтын болса, біздің қазіргі кезде қоғамға не нәрсе қажет? Қоғамға осы исламның ғылыми жаңағындай негізін, теориялық негізін, жаңа президентіміз айтқандай, ғылыми теориялық негізін қалыптастыратын үлкен обсерваториялар, және Ұлықбектің обсерваториясы сияқты, мысалға, үлкен астрономиялық обсерватория салды ғой, ең алғашқы, мысалға, сонау Самарқандағы рельспен жүретін телескопты тапты. Оған қарсы шығып, оны бұзғандар кімдер? Оған бұзғандар бір басқа дін өкілдері емес, кәпірлер емес, оны мұсылмандар сындырды.
Неге сындырды? Өйткені ол дінді олар қазіргі уақыттағы сияқты тек қана құлшылық деп қана түсінді. Құлшылық мынандай дүниенің барлығы дінге қарсы шығу, Құдайға қарсы шығу деп түсініп, не істеді? Сол қараңғы адамдар, мұсылмандардың өзі сол нәрсені қират қазіргі кезде сол телескоптың тек қана релсі ғана қалған. Біз сол жүйеге, сол жағдайға жетпес үшін қазір де сол жағдайға жетіп қалдық. Президентіміз ойлаймын, дәл уақытында қолға алып отыр. Өйткені, қазақта айтады, ханда 40 адамның ақылы болады деп. Неге? Өйткені біз бұны уақытында қолға алмайтын болсақ, түрлі ағымдар қаптап жан-жақтан кіре береді. Мысалға, 91 жылы тәуелсіздігімізді алдық, 92 жылы дін туралы заңға қол қойылды. Қол қойылған кезде сол кездегі Англияның премьер-министрі болған Тони Блэрдің мынандай айтқан сөзі бар екен. Қазақстан қазір ғана тәуелсіздігін алды. Картада жоқ мемлекетпіз ғой ол кезде. Солай ма? Бір бәрі үңгірде өсіп жатқан, бір шалаш үйде өсіп жатқан адамдар сияқты түсінді де, біз оларға жан ашығансып, барлық діннің барлық түрін кіргізуіміз керек, ішінен қалағанын таңдап алсын. Қараңызшы қандай дүние айтылған. Содан бүткіл секталардың барлығы Қазақстанға кеп кірді. Май шелпектің ішіне кіргеннен кейін олар шықты ма? Шыққан жоқ. Неге? Біз өйткені оны шығара алатындай, біз әлі күнге дейін біз исламның ғылыми теориялық бір негізін әлі қалыптастырған жоқпыз. Біз сондай бір орталықтар ашуымыз керек. Ойлаңыз, барлық орталықтарды, ғылыми орталықтарды біз ашатын болсақ, біз өркендейміз, өнеміз. Жанағылардың бәрі өз-өзінен жоғалып кете барады. Сіз жаңа исламды ғылымның, ғылыммен ажыратуға мүмкін болмайды деп айттыңыз ғой. Осы төңірегінде тарқатып айтыңызшы, қалай ол исламмен ғылымды ажыратуға болмайды деп айтып тұрсыз ғой? Ажыратуға мүлдем болмайды. Өйткені пайғамбарымыз хадисінде былай деп айтады. Дінсіз білім ақсақ дейді. Білімсіз дін соқыр. Көрдіңіз бе? Діні жоқ білім болса, ол ақсап тұрады. Білімі бар, қызметі бар, бәрібір бір жағынан, қай жағынан ақсайды, пара алуы мүмкін, мысалға. Солай ма? Өз басын ғана ойлап кетуі мүмкін. Я болмаса, білімі жоқ дін. Білімі жоқ дін, ол соқыр. Сирияға апаруы мүмкін. Мына жерде біреу жаңағындай зомби сияқты, оған мәңгүрт адам сияқты жұмсаған жасатуы мүмкін. Солай ма? Сондықтан да ғылым мен дін, ол бір-бірімен ажырамайтын ғылым. Мысалға деп айтайық, мен сізге қазір бір сұрақ қояйын. Кез келген бір ғылымның саласын айтыңызшы маған. Мысалы эмбрион. Эмбрион, иә? Мысалға сіз сондай бір көп қолданбайтын бір саланы айтып отырсыз қазір, иә? Эмбрион, эмбриология жайында жалпы исламда не айтады? Мысалы сіз маған сұрақ қойдыңыз, эмбриология жайында мысалға былай деп айтады. Біз эмбриология ғылымы өзі бір ана жасуша, ұрық, іштегі жаңағыдай қалыптасу кезеңін зерттейтін бір ғылым ғой. Бұл турасында мынандай деп мысалға келтірейінші. Мысалға біз қошқар соямыз, бұққа соямыз, солай ғой еркек мал соямыз. Тамақ жейді, қай жерде тұрады? Асқазанда тұрады. Яғни ыдысы бар. Қан жүреді, тамыр бар, оның арнайы жүретін жолы бар. Солай ма? Қуық тұрады, зәр торсығы бар. Барлығының мұй тұратын жері бар. Ал енді бір адамды естіріңіз бе? Мынау сол еркек малдың ұрығы деп алып шыққан. Жоқ та. Неге ол? Қайда ол? Сұрақ туады. Неге жоқ? Бәрінің зәр торсығы бар, өт тұрғатын жер бар. Неге ол ұрық тұратын жер жоқ? Неге жоқ? Қайдан шығып жатыр деген? Енді мысалға, эмбриология. Енді бұны Аллах тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде былай деп айтады. Хулика мин маин дафиқ дейді. Тарих сүресінде. Хулика мин маин дафиқ. Атқып шыққан бір тамшы судан жараттық дейді. Қараңызшы, бір тамшы судан жараттық де. Яхружу мина сульби ва тараиб. Ол шығады қабырға мен омыртқаның арасынан ытқып шығады дейді. Қабырға мен омыртқаның арасы деген қараңызшы, омыртқаның арасында не нәрсе бар? Омыртқаның ішінде не бар? Жұлын бар. Жұлын қайда жалғасып тұр? Миға жалғасып тұр. Демек, ол саналы жерден шығып тұр. Ол санасыз жерден емес. Асық жілік, тоқпан жілік басқа жерден шығып тұрған жоқ. Ол қайдан шығып тұр? Ол мидан жалғасқан жолынан шығып тұр. Аллах тағала Құранда айтады: "Мина сульби ва тараиб". Ол шығады қабырға мен омыртқаның арасынан жолынан атқып шығады. Ал енді сол бір тамшы судың ішінде сіз турасында бүткіл ақпарат, информация кетеді. Балаңыздың түрі сізге ұқсай ма? Ұқсайды. Группа крови, қанның группасы ұқсай ма? Ұқсайды. Жүрісі ұқсай ма? Ұқсайды. Мінезі ұқсай ма? Ұқсайды. Қараңыз, сол бір тамшы судың ішінде Аллах тағала сіз туралы бүткіл ақпаратты жаңағындай лақтырып кеп жерді. Қараңызшы,
embriyologiya жайында Құранда Аллах Тағала қандай керемет жауап береді. Мынау дегенін қараңыз. Енді қараңыз. Ол бір тамшы суды Құранда Аллах Тағала былай деп айтады. Біз ең қауіпсіз мекенге сақтадық дейді. Қауіпсіз мекен қай жер? Қандай банк бар? Қандай бір мекен бар қауіпсіз? Ананың құрсағынан артық. Солай ма? Ол мекенді ең қауіпсіз жанағындай бір тамшы суды қауіпсіз мекенге сақтадық дейді. Оған сіз мұздауы мүмкін, ана мұздауы мүмкін, бірақ ол құрсақ мұздамайды. Ол ыстықтауы мүмкін, бірақ құрсаққа ыстықтатпайды Аллаһта. Ең қауіпсіз мекен ананың құрсағына сақтап қойдық дейді. Көрдіңіз бе қандай нәрсе? Енді бұны ары қарай зерттеп кете беретін болса анатомия шығады да. Адам бейнесін зерттейтін. Бұл турасында Аллаһ Тағала қасиетті Құран Кәрімде былай деп айтады: бисмилла. Лақад халақнал инсана фи ахсани тақвим. Біз адам баласын сондай әдемі көркем бейнеде жаратып қойдық дейді. Қолымызды ұстауға икемді, қалам ұстауға икемді. Қандай керемет. Мысалға пайғамбарымыз 610 жылы 40 жасында пайғамбарлық міндет жүктелді. Ол әлі оқу сызуды білмейтін еді. Оқу сызуды білмейтін еді. Аллаһ Тағала пайғамбарымызға мынандай аят түсірді. Қараңызшы қандай керемет. Бисмилла, иқра деп оқы деді. Иқра бисми раббикаллази халақ деді. Жаратқан Раббыңның атыменен оқы деп айтты. Қазақтың ағартушы ғалымы Ыбырай Алтынсарин бабамыз не деп айтады? Бір Аллаға сыйынып, кел балалар оқылық. Оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Оқысаңыз балалар шамнан шырақ жағылар. Тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар. Көрдіңіз бе қандай? Ең алғаш оқу сызуды білмейтін адамға не деп тұр? Оқы деп тұр. Басқа нәрсені айтып тұрған жоқ. Демек оқы. Екіншісін айтады. Иқра бисми раббикаллази халақ. Халақал инсана мин алақ. Ол адам баласын бір тамшы ұйыған қаннан жаратты. Қандай керім. Аллама ал-инса және Аллаһ Тағала иқра бисми раббикаллази халақ. Халақал инсана мин алақ. Иқра ва раббукал акрам. Раббың сондай ардақты дейді. Аллази аллама бил қалам, аллама ал-инсана ма лам яълам. Ол адам баласына осы жаңағы көркем бейнеде саусақты жаратқан болса, сол саусағы арқылы жазуды үйретті. Сол жазу сызу арқылы білмеген нәрселерін білдірді. Көрдіңіз бе қандай керемет? Енді қараңыз. Пайғамбарымыз алейхиссалам 610 жыл 40 жасында пайғамбарлық міндет жүктелді. Осы дүниелерді Аллаһ Тағала үйретті. Жаңа бір тамшы қаннан жаратты, я судан жаратты деп айтып тұр ғой. Енді қараңыз. Қазіргі кезде медицина саласында оқып жатқан шәкірттер бар. Олар моргке барады. Өліп жатқан адамды кесет, ішін ақтарады. Ей, мынауын харам, мынаны жасауға болмайды деп айта аламыз ба біз? Жоқ, өйткені Алла өзі айтты ғой, оқы, тексер деп тұр. Тексер деп тұр ғой, оқы деп тұр ғой. Сен оны тексермейтін болсаң, кейін сен бір адамға пайдаң тимейді, тірі адамды сен ары қарай аман алып қала алмайсың деп тұр. Ары қарай қандай керемет нәрсені алыңыз. Пайғамбарымыз Меккеден Мединеге 622 жыл көшіп келді. Көшіп келген кезде ол өзіне үй салған жоқ. Ең бірінші ғылыми орталық салды. Қараңыз. Асхабу Суфа деп. Ол жерде сахабалардың білім алатын. Ол жерде түрлі тілдерді үйренді. Я, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Өзге тілдерді үйретті. Өйткені маңайдағы патшалықтар менен хат алысу үшін солардан келген жаңағындай тілмаштар олар дұрыс аудармауы мүмкін. Сол себепті пайғамбарымыз өздерің үйреніңдер. Басқа тілді өздерің үйреніңдер деп айтты. Сол жерде бүткіл ғылымның барлық саласын үйреткен соншалық біздегі қазіргі уақытта өзінше бір жеке ғылым болып тұрған, иә? Жеке бір сала болып тұрған түрлі мысалға деп айтайық. Қандай бір саланы алайық? Мысалға қазір тағам тану академиясы бар. Ғылыми академия, тағам тану. Оны пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам өзінің хадисінде былай деп айтты. Сендер тағамға отырғанда, тамаққа отырғанда қолдарыңды жумай отырмаңдар деді. Батыста әлі күнге дейін завтрак в постели деген бар да. Постельде завтрак апарып береді, әлі қолын жумаған. Ал пайғамбарымыз хадисінде не дейді? Қолдарыңды жумай, тазаланбай дастарханға отырмаңдар. Кімде кім таңертең бет қолын жумай дастарханға отырып ыдысқа қолса, ауру болса, ол өзінен көрсін деді. Қараңызшы қандай дүниені үйретіп жатыр. Жай ғана тағамтану академиясының үйрететін пайғамбарымыз 1500 жыл бұрын. Өз алдыңнан же. Бисмилламен же. Үйретті пайғамбарымыз. Отыруды үйретті. Қараңыз, қазір диетологтар бар. Ол да бір жеке сала болып тұр, иә? Диетолог. Пайғамбарымыз хадисінде не деп айтады? Хадисінде айтады: "Сендер асқазандарыңның бір бөлігін тамаққа, бір бөлігін суға, бір бөлігін ауаға қалдырыңдар" дейді.
Adamlar kaz semizdikpen alısıp atır. Al onu üyretkendey orındaytın bolsa, karangışı, nege üytip aytıp tır? Üytkeni kazirgi gılım ol nerseni kalay moyındaydı. Eger de adam, mısala, sop soğuk suda işip alatın bolsa, bütkül adamın organizmi, ya, sol nersege karay kış saladı eken, jıltuğa. Adam denesi 36 gradus bulatın bolsa, sol 36 gradus kılı ışın bütkül kış energiyanın bayarlığı soğan jımsaladı. Eğer de adam artık tamakka toyup, şişip, jeb alatın bolsa, adamdardın, Peygamberimiz hadisinde aytat, tıkırlesu kabiliyeti joyladı. Biznes aşu, oy jımsau degen kabiliyeti joyladı. Nege? Ütkene mı oğan qaray jımsalmaydı, energiyanın bayarlığı, janağı tamaktın bayarlığı kajakka jiberemiz. Vitaminin bir bölügün mıyğa jiberu kerek, bir bölügün kanğa jiberu kerek, birevin zärge, birevin ülken däretke jiberu kerek degen siyaqtı. Sonumen alısıp ketedi. Mıydı arı qaray jımsauğa onun kabiliyeti jetpey qaladı. Kördiniz be? Sondıktan da bul İslam ol ğılım. Ğılımsız tanu mümkün emes. Biz qazirgi waqtta oylaym osı bir ğılımi janağı ortalıqtardı aşuumız qajet. Mısalğa keşiriniz endi söz bermet demeñiz. Mısalğa medicina salası. Peygamber medicinası degen bar. Peygamber medicinası. Peygamberimiz hadisinde aytat, "Ağırğan bolsaŋdar, emdeliŋdir." Allah Tağala her bir ağırudun şifasın kosa bergen. Tek gana, bir gana ağırudun şifası yok. O kärlik deydi. Adamlar kalay betin tartsa da, o kärlik işten jep, o bäribir bul dünyeden ötet. Sonduktan da, barlıq ağırudun şifası var, emdeliŋdir deydi. Tek gana, tıyım saldı, kezinde ruhsat etilgen, kazir tıyım salıngan, kanday küydürümen, küydürüp, janağında emdelümenen, jäne aram dünyelermen, kazir kezde misal, esektin sütin işip, emdelip jatkandar bar, solay emes pe? Odan keyin, işimdikmenen, adamın sanasını ulaytın dünyeler, osu dünyelerden paygambarımız tıyıp koydu. Ütken, kazir medicina damıgan, onun ornın basatın, türlü där-därmekler bar elbette. Ütü керемет. Қанат аға, ал астрономия жайында не айтасыз? Иә, дұрыс айтасыз. Егер де Құранда мүлік деген сүре бар. Құранда мүлік сүресі бар. Алла Тағала былай дейді: "Бисмилла, саба самауатин тибақа" дейді. Қаттап, қабаттап, жеті қабат аспанды жараттық дейді. Өзіміз физикадан, астрономиядан мысал қойған, иә? Аспан әлемі. Мысалы, аспан әлемі қаттап, қабаттап, жеті қабат аспанды жараттық дейді. 15 ғасыр бұрын айтылған сөз. Қазір бұны ғылым жоққа шығара ма? Жоқ, 8 қабат деп айта ма? Жоқ, 5 қабат деп айтпайды. 7 қабат дейді. Өзіміз оқиды тропосфера, озон қабаты, жана стратосфера, мезосфера, одан кейін термосфера, ары қарай 750 километрден ары қарай экзосфера болып кете береді. Ең бірінші қабаты термосфера мысалға. Ал енді Құранда Аллах Тағала былай деп айтады. Құранда Алла былай деп айтады. 15 ғасыр бұрын айтқан. Сендерге жауын шашынды ең төменгі қабаттан түсіреміз дейді. Тропосферадан. Тропосфера 11-ші километрге дейін. Жаңа самолет ұшады ғой, 11 километрге дейін, жаңа бұлттың үстіменен самолет ұшады. Сол 11-ші километрден тропосферадан сендерге жауын түсіреміз дейді. Оны қайдан білді? Қайдан білді ол дүниенің барлығын? Демек, және қараңыз, ол 11 мезосферадан ары қарай асқаннан кейін адамдарға арнайы скафандр, арнайы киім қажет. Айтпесе ауа жоқ, оны не істейді? Қысып тастайды. Өзіміз космосқа шыққан кезде скафандр кигендерді көреміз. Енді Құранда Аллах Тағала былай деп айтады. Аллаға иман келтірмегендердің жүрегін, кеудесін қысамыз дейді. Олар көкке көтерілгендей қиналады дейді. Ойлаңызшы, қайдан білді ол нәрсені? 15 ғасыр орын Құранда Аллах Тағала айтып тұр. Бұл ғылым ғой. Ғылым. Олай болатын болса, бұл ғылымды біз қазір президентіміз айтып отырған дүниені сол алдында қалдырмауымыз керек. Кезінде мынандай дүниелер болды. Осыдан 4 жыл бұрын мысалға болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы шықты бұрынғы президенттің. Солай ма? Ұлы даланың 7 қыры шықты. Бәрлігі қалды ғой. Бір жерге бардық, допты бір теуіп гол кіргіздік тағы ұлы даланың 7 қыры мақаласы аясында футбол ойнадық. Оның не қатысы бар еді? Мынау да сол алдында қалып кетпеу керек. Дамытуымыз керек, иә? Әлбетте. Ал химия, мәдениет жайына кеңіне тоқталсаңыз, иә. Дұрыс айтасыз. Бұның барлығын сіз бір тамаша тақырыптар таңдапсыз. Негізі бұның исламда химия жайында бүткіл сала бар. Бүткіл сала. Кез келген қазақ тілі турасында айта берсеңіз де мен айта беремін. Оның ішінде бәрі жазылған да, өйткені Құранда. Химия. Мысалға химия. Аллах Тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде мысалға Менделеевтің таблицасы бар. Иә? Таблицасының 26-шы жаңағындай
жана таблицасында темир. Солай эмес па? Куранда Аллах Таала темир сүрөсү бар. Хадид дейт. Темир сүрөсү. Ал энди темирди Куранда Аллах Таала булай деп айтат. Биз түсүрдүк дейт. Кейиннен жер жаратылгандан кийин түскөн ал. Үткөнү темир жердин бетине астында эмес, жердин бетине карай адамдарга алууна оңой кылып жаратылган. Казыркы кезде биз көп дүйнөбүз темирден пайдаланып жатırбыз. Солай го. Сондуктан да Куранда Аллах Таала темирди түсүрдүк дейт. Буну кылым да мойундай. Темир темирдин кейиннен пайда болгондугу. Кара темир. Эгер де осунун орнунда темирдин орнунда алтын болсо ше, калай болар эди? Баарлык нерсе жылтыраган адамдын жүрүп туруна ыңгайсыз болот эди. Көзүнө шагылысып. Солай ма? Сондуктан да Аллах Таала биз темирди түсүрдүк дейт. Куранда адам баласынын пайдалануна kolaylı, ıngaylı bolu üşin. Mına bir kızık dünyaya karanşı odan giyin. Bir günü paygambarımız özünün sahabaları menin ustahananın kasından ötüp bara jatadı o. Ustahana var o, so kezde kılıç soğatın, ya, misalga her türlü dünya tağa soğatın. So ustahananın kasından ötüp bara jatkanda biraz üyülüp jatkan temirdi göret. 15 kasır burun aytılgan söz. Sahabalarına bılay deyip aytat. Bir vaqt kelet, bir kezen kelet. Mına temir senderdi aspanga alıp uşat deydi o. Sonda 15 kasır burun adamdar senu mümkün be? Ostan 300 yıl burun adamdar aytsan onu senbeydi. Mümkün emes deydi. Kebir adamdar kümandan kalat, kalay bul kisi yok. Bu nege uytip aytı eken degen. Bırak, kazır sol temir bizde aspanga alıp uşup jatır emes be? Gördünüz be kanday? Olay bolatın bolsa, bul İslam tınıp tırgan ğılım deyip aytsak bolat. Jäne mädeniyet deyip aytsa. Mädeniyet. Masalga. Мәдениеттілік өзі неден басталады? Дана халқымызда сөз бар. Адамды киіміне қарап күтіп ап, сөзіне қарап шығарып саласың дейді. Шыттай боп киініп, бірақ сөзі оған лайықсыз болып тұратын болса, сіз қалай қарайсыз оған? Екеуі бір-біріне үйлесіп тұру керек. Демек, адамның сөзі әлгі жылқы кісінескенше, адам тілдескенше деп жатады. Сөз. Пайғамбарымыз хадисінде былай деп айтады. Араларында ең жақсыларың тілі мен қолымен біреуге зиян тигізбегендерің дейді. Көркем мінез. Иә, мысалы, екінші дүние. Пайғамбарымыз хадисінде айтады: "Мен мына дүниеге көркем мінезділерді жетілдіру үшін келдім" дейді. Қияметте маған ең жақындарың көркем мінезділерің деп айтады. Және пайғамбарымыз хадисінде былай деп айтады: "Сендер адамдар мен өздеріңнің ақылдарың жеткен дәрежеде емес, олар түсінерліктей дәрежеде сөйлесіңдер." Мысалға, мен сізге бір айтып тұрсам қазір осы жерде қасиетті Құран Кәрімде мұхкам аяттар бар, мутәшабих аяттар бар деп тұрсам, мысалға сіз түсінесіз бе? Сіз үткен дін саласындағы адам емессіз. Солай ма? Сүкінді нон немесе тәнуин бәға жолығатын болса, иқлап болады деп айтып тұрсам түсінесіз бе? Көрдіңіз бе? Демек, бұл дүниені қосудың ешқандай қажеті жоқ екен. Пайғамбарымыз хадисінде айтады: "Мәдениеттілік деген сол. Сен өзің үйреніп алған біреуді өзіңді білімдетіп көрсету емес. Адамдар түсінерліктей дәрежеде сөйлесіңдер" дейді. Және бұл ғылымды пайғамбарымыз хадисінде былай деп айтады: "Мұсылман ерге де, мұсылман әйелге де білім алу фарз етілді." Тек қана ер адамдар ғана емес. Мұсылман ер адам да, әйел адам да білім алсын. Білім алу фарз. Екінші хадисінде былай деп айтады: "Білім мұсылманның жоғалтқан құнды заты тәрізді. Оны қалай болса да, қайтып болса да тауып алыңдар" дейді. Керемет қой. Былай деп айтады хадисінде. Қараңызшы. Утлу бильмал минал махди ила лахди. Білімді бесіктен көрге дейін алыңдар дейді та. Керемет қой. Қытайда болса да барып білім алыңдар дейді. Олай болатын болса, білім қай жерде, оның алыс жақын деп қарамай, қай жерде білім бар, сол білімді алу. Мысалға сіз Қытайда болса да барып білім аламыз. Ол жерде Конфуцийдің дінін қабылдап кетпессіз. Солай ма? Буддист болып кетпеспіз. Бірақ оның білімін алу, оның білімі маған керек жоқ деп біз айта алмаймыз. Барлық білім біз үшін қажет. Және пайғамбарымыз хадисінде былай деп айтады: "Үш адам бар" деп айтты. "Амал кітабы жабылмайды" дейді. Ол дүниеден өтіп кетсе де жақсылықтар жазылып тұрады деп айтты. Оның ең біріншісі халықтың игілігіне бір нәрсе жасаған болса. Жол, көпір, мектеп, медресе деген сияқты, иә? Дүниеден өтсе де жақсылықтар жазылып тұрады. Екінші бір адам артынан дұға жасайтын игі ұрпақ қалдырған адам. Балаларын сондай қып тәрбиелесе. Үшінші адам кім дейсіз ғой? Мұғалім. Бір ғылымды үйреніп,
Onu baskaga yürütken adam muğalim. Ol muğalimnin amal kitabı jabılmaydı. Tek jaqsılıklar jazılıp turat dep aytkan. Sondıktan da muğalimderdi kürmettendir. Hazreti Ali'nin aytkan mınanday bir keremet sözü var eken. Mağan eger de bir adam bir ärip yürütetin bolsa, men oğan 40 yıl kul bolar edim deydi. Bir ärip yürütetin bolsa. Al kazır muğalimderdi alıngız. Ärip emes. Ol är bir salanı yürütüp jatır emes pe? Olay bolatın bolsa, olar kul bol dep emes. Halıqqa kizmet kılatın. Ol bol dep belki de yürütüp jatır. Sondıktan da kürmetli ve layık adamdır. Allah buyurgan osılay. Keremet Qanat aga dästürlü İslam turalı keñinen aqparat aytıp tarqatıp jatsız. Ya, sizge alğıs aytamız osı qasiyetti Ramazan ayında ustağan orazanız qabıl bolsın. Kürmetli körermen, bugünge aytarımız osı. Aman sau bolıñızdar.